Сәлеметсіздер ме, құрметті бастауыш сынып мұғалімдері. Бүгін біз сіздермен қазақ тілі оқу бағдарламасындағы оқылым бөлімінің оқу мақсаттарымен танысамыз. Оқу бағдарламасында оқылым бөлімі бойынша 6 оқу мақсаты берілген. Бұл оқу мақсаттары мәтін түрімен оның құрылымдық бөліктерін анықтау, мәтіннің негізгі ойын, тақырыбын анықтау, мәтіндегі лексикалық бірліктердің мағынасын түсіну, дереккөздерден қажетті ақпаратты алу, мәтіндерге салыстырмалы талдау жасау және мәтін мазмұны бойынша сұрақтар қою, жауап беру оқу мақсаттарынан тұрады. Бастауыш сыныптағы ең маңызды дағдылардың бірі бұл оқушының өз бетінше түсініп оқуын қамтамасыз ету. Сондықтан да оқу жоспарында бұл оқу мақсаттарына қол жеткізудің әдіс тәсілдерінің бірі бірлесіп оқу әдісі мен бағытталған оқу әдісі нақты жазылып көрсетілген. Ал бірлесіп оқу процесінің өзі жалпы оқуымыз үш кезеңнен тұрады. Бірінші оқу, яғни оқу мәтінмен жұмыс, мәтінді талқылау. Екінші кезеңінде біз сол мәтіндер оқыған бірнеше мәтіндер негізінде алдағы жазба жұмысына идеялар жинақтауымыз керек. Яғни мақсатты түрде көркем сөздерді, бейнелі сөздерді, немесе сөз мағыналарын ашып, осыны өз сөздік қорына толықтыру. Мәтінді талқылау, яғни бұл процесте сахналау мүмкін. Оқушылар мәтін негізіндегі оқиға бойынша қолөнер туындыларын жасау, түрлі аппликация, немесе құрастырулар жасауы, сахналауы мүмкін. Ал үшінші кезеңде осы оқығаны, жинақтаған идея талқылаудың барлығының негізгісі құрастыру. Яғни өз бетінше мәтінді құрастыру, немесе ондағы оқиғаны өзгерту, кейіпкерлерді, не болмаса оқиғаның жалғасын жазу сияқты жазба жұмыстарына жалғасып жатады. Оқушыларға өз бетінше оқу тек қана оқулықпен шектелмеуі тиіс. Кез келген қосымша балаларға арналған кітаптар, журналдар да оқушылар өзіне қажеттісін іріктеп алуды білуі керек. Мысалыға, мұқабасына қарап бірінші кітапқа кіріспе. Қалай ойлайсыздар? Бұл кітап не туралы болуы мүмкін? Сүретіне қарап, оқушылар топта талқылауы, жауап беруі, сүреттегі бейнелерді жіті зерделеуі мүмкін. Оқиға қай уақытта орын алған? Бүгінгі күні ме, жоқ әлде ерте кезде ме? Ал бұл кездегінің ерекшелігі қандай болды? Егер де сен дәл осы жерде тұрсаң, сен не естуің мүмкін, нені көруің мүмкін, не сезуің мүмкін? Яғни оқушы сол бейнеленген, оқулықта жазылған берілген мазмұның ішіне ең қызығушылығы мол оқырман болу үшін оның бойындағы қызығушылықты оқуға деген құлшынысты оятуымыз керек. Екіншіден, бұл мәтінді түсіну үшін оқушының оқу дағдысы, яғни тұтас оқу, екінші сыныптың оқушысы тұтас оқу дағдысы қалыптасуы керек. Сондықтан біз оны алдын ала қандай оқушының оқу дағдысы қай дәрежеде екенін өзіміз үшін анықтап үнемі біліп отыруымыз керек. Сондықтан да оқушыларға мәтінмен танысу, оқу жұмыстары, ары қарай түсінбегенін түртіп алу сөздерді, ол сөздің мағынасын ашу, сөздік арқылы бұл ең соңғы кезең, ал оған дейін сөзді сөйлемнен түсіріп, немесе сөйлемді мағыналасы, немесе қарама-қарсы мағыналы сөздермен орнын ауыстырып, тәжірибе жасау арқылы, немесе контекстте сөздің мағынасын ашуға жұмыс атқаруымыз керек. Бұл сөздердің мағынасын ашқаннан кейін оқушылар мәтін бойынша сұрақтар қою, жауап беру. Бұл мәтіндегі оқиғаны келесі мәтіндегі мысалыға оқиғамен салыстыру, кейіпкерлерді салыстыру, олардың бойындағы жақсы қасиеттерді, жағымды бейнесін, олардың сипаттауы, немесе жыл мезгілінің сипатталуын болсын салыстырып, бір-бірімен өз пікірін айта білуі керек.
Оқушылардың өз бетінше оқуын ұйымдастыру үшін мұғалім мәтінмен жұмысқа аса назар аударып, және оқушының әрбір жеткен жетістігін дұрыс бағалап, кері байланыс жасай білуі керек. Сол үшін де мәтінге қайта оралып, сұрақтар қою арқылы мәтінді толық түсінген негізін білуге болады. Мәтінді сахналау барысында міндетті түрде кейіпкерлердің образын барлық бейнесін жасап, оны бейнелеу емес, сол мәтіндегі түйінді негізгі ойға жетелейтін, тәрбиелік мағынасын ашатын тұсын көрсету. Және сол кездегі кейіпкердің сезімі қандай болды, ол не ойлауы мүмкін, неліктен, ал бұл жағдайды түзетуге бола ма? Бұл кейіпкердің іс-әрекетін қалай ақтап алуға болады? Оқушы осы тұрғыдан келуі керек. Құрметті ұстаздар, оқылым тапсырмалары бұл оқушылардың тек қана өз бетінше оқу дағдысын ғана қалыптастырып емес, алдағы уақытта жазба жұмысын орындау барысында мәтіннің құрылымдық бөліктерін сақтауы, белгілі бір мәтіннің түрі әңгімелеу немесе сипаттау мәтінін жазуына қажетті білім-білікті қалыптастыруы керек. Сондықтан да оқылымдағы екінші кезең идеялар жинақтау барысында осы оқушының мәтін туралы білімін теориялық емес, оның практика арқылы қалыптасуына назар аударылуы керек. Оқылым бұл оқушының жазба, тыңдалым, айтылым, жазылым, тыңдалым, айтылым бөлімдері оқу мақсаттарымен бірге интеграцияда жүзеге асырылады. Сондықтан да әрбір оқу дағдысын жеке дара емес, кемінде 2-3 оқу мақсатын кіріктіре отырып, сабақты жоспарлауды ұсынамыз. Осымен бүгінгі сессиямыз аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.